Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ислам KZ. Бұл сұрақ жауап, көптен күткен сұрақ жауап. Тіркеп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал ендеше біз видеоға кеттік. Иә, қазір мен экранға сұрақтарды ашатын боламын и ответ беремін. Бірінші бірінші баланың сұрағы. Міне, бірінші баланың сұрағы: «Нурик сенің досың ба?» – дейді. Иә, менің досым. Досым дегенде, иә, досым. «Сұлтан сен үшін кім?» – дейді. Ол менің бауырым негізі, достар. Бауыр інім деп айтсам болады. Дони, Сұлтан, Нурик сен үшін кім? Біріншіден, Дони мен Нурик менің досым, екіншіден, Сұлтан менің інім. «Маған сәлем жолда», – дейді. Нурик Про, сәлем. Нуриктан келдім, рахмет. Сендер топсыңдар, рахмет. Ал енді екінші баланың сұрағы: «Ютубты қаншасыншы жылы бастадың?» – дейді. Ютубты мен 2020-да бастағам. Содан 36 ақ подписчик жинадым. «Кланда кімдер бар?» – дейді. Дони, ой, мен, Сұлтан, Дони, Жако, Нурик. Жако деген новенький бізде. «Кландағы адамдар саған кім?» – дейді. Олар менің достарым, Сұлтан інім. Үшінші баланың сұрағы: «Клан қашан ашасыңдар?» – дейді. Клан бізде ашылған. Ол қашан ашылғанын білмеймін, әйтеуір ашылған. Тек оны, кланды тек осы бір аптадан кейін Сұлтан маған келсе, кланмен видео түсіреді, ой, Сұлтанмен видео түсіретін боламын. Клан ашық бізде. Сендер алты бақан сияқты видео түсіріңдерші. Алты бақан сияқты оны біз түсіру үшін Сұлтан келу керек маған. «Нешедесің?» – дейді. Видеоның соңында айтам. «Қызың бар ма?» – дейді. Жоқ, достар, қызым жоқ менің, ойлап қалмаңыздар бар деп. «Норик, Дони, Сұлтан, солар саған кімдер?» – дейді. Айттым, олар достарым, ал Сұлтан інім. Нуриктан келдім, бүкіл Нуриктан келген сияқты. Иә, Исок, Исок Ислам ба, сол айтыпты. Енді осындай сұрақ жауап болды. Менен білдіңіздер деп ойлаймын. Тағы осының комментариясына тағы да нені сұрақ қойып кетіңіздер, мен жауап беретін боламын. Менің жасым, міне, көрдіңіздер деп ойлаймын. Тек жасымды емес, иә, жасымды көрдіңіздер деп ойлаймын. Ал тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал сіздермен болған мен, Ислам KZ. Сау болыңыздар, достар.